Батыс Қазақстан облысында жұқпалы аурулармен күресте оң өзгерістер байқалуда. Бірақ көкжөтелдің таралуы артып барады. Санитарлық-эпидемиологиялық қадағалау департаментінің мамандары инфекцияның алдын алу үшін профилактикалық шараларды күшейту қажеттігін атап өтуде. Толығырақ келесі сюжетте. Аймақта туберкулез және бруцеллез ауруларының азаюы байқалады. Биылғы жылдың 9 айында туберкулездің 230 жағдайы тіркелсе, бұл 2023 жылмен салыстырғанда 70 жағдайға кем. Бруцеллезбен ауыратындардың санында төмендеп отыр. Өткен жылы 25 науқасқа көмек көрсетілсе, биылғы жылы көрсеткіш 30% азайған. Ең бастан біз тұрғындардан сұрайтынымыз, бруцеллез ауруын алдын алу мақсатында міндетті түрде малды осы бруцеллезге қарсы тексерістерін жүргізу, оның нәтижесі шыққан жағдайда оны жою. Сонымен қатар, енді қазіргі таңда ет өнімдерін, сүт өнімдерін жалпы енді кез келген жерде алмай, арнайы өз орындарын, жаңағыдай базар осын сауда орындарынан алу қажет деп есептейміз. Дегенмен осы оң өзгерістерге қарамастан санитар-эпидемиологтар көкжөтелдің көбеюіне алаңдаушылық білдіруде. Биыл осы аурудың 38 жағдайы тіркелсе, бұл өткен жылмен салыстырғанда бірнеше есе көп. Жағдайымыз күрделі деп айтуға болады, себебі бұл ауруды тек қана екпе арқылы тоқтатуға болады. Бұл жерде енді көкжөтелге қарсы екпе, сіріспе және де көл үш екпе бірге егіледі. Мамандар жұқпалы аурулардың таралуын азайту және халық денсаулығын жақсарту мақсатында профилактикалық шараларды күшейту жұмыстарын белсенді түрде жалғастыруда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабрев, ТДК, Қыркүйек телеарнасы.